Израиль ғалымдары радиациядан қорғайтын белдік ойлап тапты. Арнайы жабдықты үш Нобель сыйлығының иегері жасап шығарды. Ол адам денсаулығына қауіпті барлық улы заттардан қорғай алады. Тақырыпты халықаралық шолушымыз Арай Ізбай толықтырсын. Израиль ғалымдары ойлап тапқан антирадиациялық белдік сырт пішінге қарағанда қарапайым. Ол революциялық жабдыққа мүлдем ұқсамайды. Алайда ядролық апат кезінде оның орны бөлек. Ол тіпті радиация ошағында жүрген адам өмірінде сақтап қалуы мүмкін. Ең негізгі жаңалық белдік құрылымында. Бұл жерде жабдық жасалған материалмен олардың орналасқан орны маңызды. Дегенмен де құрастырушылар белдіктің жасалу технологиясын құпияда сақтауды жөн көріп отыр. It may look simplistic on the outside, the structure. Белдік сырт көзге өте қарапайым болып көрінеді, алайда ол үш өлшемді өте күрделі және ең бастысы патенттелген заттармен жасалған. Негізгі мақсат радиациядан қорғайтын ең жеңіл жабдық түрін ойлап табу болған. Бұған қарамастан белдік құрылымы толық қауіпсіздікті қамтамасыз ете алмайды. Ол ағзаның ең осал жерін, біріншіден жілік майды қорғауға бағытталған. Ол өлімге алып келетін радиация мөлшерін азайтып, адам өмірін сақтап қала алады. Белдік адам қозғалысына да мүлдем кедергі етпейді. Ағзаның дәл осындай қорғанысын қамтамасыз ететін заманауи костюм кем дегенде 200 келі тартуы тиіс. Оны бірде бір адам киіп жүре алмайды. Ал біз құрастырған белдік салмағы 15-ақ келі. Оны киген адам еш қиындықсыз қозғала алады. Кейбір мамандар белдік тиімділігіне күмән келтіруде. Олар бұл жабдық қалқанша безбен бауырды қорғай алмайтынын айтады. Ал құрастырушылар белдік барлық сынақ түрінен мүдірмей өтіп, барлық талапқа сай болып шықты деп сендіруде. Жақын арада ғалымдар оны дала сынақтарында байқап көрмек. Қазірдің өзінде бұл белдікке Жапония мен Ресей билігі тапсырыс берген екен. Арай Ізбай, Дәурен Қожахметов.